Наурыз мейрамын тойлау шаңырақ күнімен жалғасты. Осы мерекеге орай жаңа туған нәрестелердің ата-аналарына құрмет көрсетілді. Мерекелік шараға қала әкімінің бірінші орынбасары мен қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы қатысып, жаңадан босанған аналарға Наурыз базарлық естелік кәдесыйларын табыс етті. Қазірде қала бойынша 4 перзентхана жұмыс істейді. Қаладағы перзентханаларда 15 минут сайын бір сәби дүние есігін ашады. Сондай-ақ шаңырақ мерекесі күні қалалық перинаталдық орталықта 24 сәби жарық дүние есігін ашыпты. Олардың 14-ті наурызбайлар, 10-ы қыз. Міне бүгін мен Аллаһтың қалауымен 7-ші перзентімді дүниеге алып келдім. Бүгін осындай күн болатынын біз білген жоқпыз. Келіп босанып болғаннан кейін бар 17-сінде шаңырақ күні жаңағы президентіміздің жарлығы бойынша қала әкімі келіп құттықтайды деп жатты. Енді біздің ризық несібеміз ғой бүгінге. Қала әкіміне үлкен рахмет, сіздерге үлкен рахмет. Осы жерге келіп бізді құттықтап жүргендеріңізге еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Қазақстанымыздың халқының саны көбейе берсін Құдай қаласа. Барша аналарға жұғысты болсын. Осы балаларымыздың рахатын көрейік, қызығын көрейік Құдай қаласа. Шымкент қаласының тұрғыны Қуаныш есінің жасы 35-те. Шаңырақ күні дүниеге сәби әкеліп, көп балалы ана атанған арудың бұл 7-ші жүктілігінен туған нәресте. Салмағы 5 келі болып туылған батырға атасы мен апасы Осман деп есім берген. Қазір ананың да баланың да денсаулығы жақсы. Алаңдауға еш негіз жоқ дейді дәрігерлер. Жалпы енді Шымкент қаласына келетін болсақ, біздің қаламызда 64138 көп балалы аналар бар. Олардың 12000-нан астамы алтын және күміс алқа иелері. Бүгін мен өздеріңіз көріп отырғандай және тағы бір отбасыда 7-ші бала дүниеге келіп, Құдай қаласа алтын алқа иесі атанғалы отыр. Міне соның арқасында біздің қаламыз Қазақстанның демографиясының дамуына ерекше үлес қосып отыр деп айта аламыз. Жалпы мемлекет басшысы да, үкіметіміз де біздің халықтың санының артуына, санымыздың молаюына ерекше мән беріп, және сондай-ақ қолайлы жағдай жасап отыр. Мұның барлығы біздің мемлекеттілігіміздің сақталуына, тәуелсіздігіміздің тұғырлы болуына, ертеңгі күнде басқадан кем болмайтындай елдің іргесі сырты жаудан, іші даудан аман болу үшін біз осы адами потенциалымызды асыра беруіміз керек. Айта кетейік, жалпы Шымкент қаласында жыл басынан бері 4911 сәби дүниеге келді. Оның 2493-і ұл, 2418-і қыз баласы. Гүлназ Асан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.